Қымбатты көрермен, біз әсем әннен соң бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Олай болса, біздің студиямызға келіп жайғасқан алғашқы қонақпен таныс болыңыздар. Нұрмахамбет Сейітқұл, Әл-Фараби ауданы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының салықтық әкімшілендіру және камералдық мониторинг бөлімінің басшысы. Ассалаумағалейкум. Қош келдік. Көңіл күй жағдайыңыз барлығы дұрыс па? Жағдай керемет, көңілге керемет. Дүйсенбі ауыр емес пе сіз үшін? Мысалы, екі күн демалыс болады, ұйықтаймыз, ал дүйсенбі таңғы кейбіреулер үшін қиынға соғып жатады? Жоқ, дүйсенбі ауыр. Жаңа керісінше апта сәтті болып, сіздерге қонаққа келіп, көңіл көтеріңкі болып, керемет басталып жатыр. Жақсы, құрметтелі көрермен, естеріңізге сала кетейік. Біздің бүгінгі ортаға тасталып отқан тақырыбымыз, ал енді бұл қосымша құн салығы. Осы төңірегінде болып отыр, қосымша құн салығы дегеніміз не, оны кімдер төлейді, қалай төлейді, біз осы тұрғысында ақпараттармен бөлісе кетеміз. Ендеше осы ақпарат, осы бір тақырып сізді қызықтырып жатса, осы қосымша құн салығы туралы айтқым келеді, немесе сұрағым келеді десеңіздер, әдеттегідей экранның төмен тұсында көрсетіліп қойған байланыс телефонына хабарлассаңыздар болады. Ал енді дәл осы әңгімеміздің, әлқисасы әңгімеміздің түсінікті болу үшін, мына қосымша құн салығы дегеніміз не? Осы түсіндіріп өтіңізші. Иә, дұрыс айтасыз, Сәғалиева. Қосымша құн салығы дегеніміз бұл жерде бұл жанама салықтың түрі. Қосымша құн салығы бізде жаңағы мемлекеттің бюджетке аударылатын жаңағы қосымша құнның аударылатын бөлігі болып табылады. Иә. Бұл жаңағы бюджеттің, яғни қазақстанда маңызды көздерінің бірі болып табылады. Бұл жерде қосымша құн салығы жаңағы товар немесе қызмет бағасына қосылатын салық. Бұл жерде қосымша құн салығын, яғни барлығы төлемейді. Бұл жерде босатылатын салық төлеушілер де бар. Яғни дәрі-дәрмекпен, акциздік маркалармен және қара және түсті металдар сататын және қалдықтарын сататын заң тұлғалар олар қосымша құн салығынан босатылады. Жақсы, енді нақтылап айтып кетейік, кімдер төлейді және сол жайлы айтып берсеңіздер. Бұл жерде қосымша құн салығын, яғни негізі қосымша құн салығының қазақстанда екі түрлі салық мөлшерлемесі бар. Бұл жерде 0% және 12% болып табылады. Бұл жерде 0% деген жаңағы экспортқа тауарларға арналған жаңағы халықаралық тасымалды байланыс жұмыстары мен қызметтер үшін жарамды. Ал 12% дегеніміз бұл жерде жаңағы ел бойынша сатылатын тауарлар, жұмыстар мен жаңағы қызметтер үшін жасайтын заң тұлғалар, жаңағы кәсіпкерлер солар үшін жарамды. Яғни 12% биыл білесіздер, жаңағы үкімет отырысында айтылды. 12%-дан 16%-ға өсіреміз, жаңа салық кодексін құрамыз деп. Ол жерде жаңағы үкімет басшысы Олжас Бектеновтің өзі осы 12%-мен қалдырамыз деді. Өспейді деп айтты ғой. Өспейді деп айтылды, иә. Өйткені бұл өсіретін болса, біз өзіміздің Қазақстан Республикасында заңды тұлғалар, кәсіпкерлер үшін ол тиімсіз болып табылады. Сол. Бұл жерде қосымша құн салығын, яғни дәрі кәсіпкерлікпен айналысатын заңды тұлғалар, оның ішінде жаңағы тауар айналымы 20,000 айлық есептік көрсеткіш, яғни қазіргі биылғы есептерін алған кезде 73,840,000 теңгенің айналымы асқан заңды тұлғалар, солар қосымша құн салығын төлеуге міндетті. Жақсы. Енді бұл қосымша құн салығын қалай төлеу керек, толықтырып айтып берсеңіз? Қосымша құн салығын бұл жерде қазіргі таңда барлық заманауи дамыған өзімізде салық төлеушілер салық кабинеті арқылы немесе жаңағы есалық бизнес дейді және де жаңағы банктік нелер бар, бағдарламалар бар, егов порталы бар арқылы сол арқылы жаңағы өзінің айналымын реттеп есептеп соған сәйкес өздерінің жаңағы қосымша құн салығын төлеп отырады. Иә, ешқайда барудың қажеті жоқ. Ешқайда барудың қажеті жоқ. Қағаз бастылық емес. Кәдімгі қолымызда тұрған смартфонды алып, смартфон арқылы қосымша мобильді арқылы төлеуге болады. Жеке кабинетіне кіріп, өзінің ішінде жеке-жеке анықтау көрсетілген. Сол қосымша құн салығын ең бастысы айналымын көрсетеді. Айналымына сәйкес 20,000 айлық есептік көрсеткіштен асқан жағдайда бізге келіп немесе жаңағы онлайн өздерінің кабинет арқылы тіркеуге болады. Қанша төлеу мерзімі қалай болады? Бұл жерде дұрыс айтасыз. Қосымша құн салығын төлеу мерзімі, яғни кәсіпкерлер ең алдымен жаңағы 300 салық есептілік нысан дейді бұл жерде. Сол есептілік нысан, яғни декларация деп айтады ғой, декларациясын табыс етеді. Кезекті әр 90 сайын есеп берген айдың келесі айына 15-нен кешіктірмей. 15-нен кешіктірмей декларациясын табыс етеді. Келесі айдың 15-не дейді. Иә, мысалға 3 айда 90 бітеді ғой. Иә. 5-ші айда, яғни мамыр айында осы айда 15-ге шейін салық есептілік нысанын табыс етеді. Ал 25-ші жылдан кейін жаңағы ҚХС-ның төлеу мерзімі, ҚХС деген жаңағы қосымша құн салығы.
төлемезме кешіктірілмеу керек. Ал кешіктірген жағдайда? Кешіктірген жағдайда арнайы салық кодексінің әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің арнайы баптарымен шара көріліп, бірінші кезекте бұл жерде ескерту беріледі, одан соң 15 айлық есептік көрсеткішпен айыппұл салынады. Ал енді қазір уақытта өзі Әл-Фараби ауданына қатысты қосымша құн салығын төлеу жаңа айтып жатсыз ғой, мерзімін айтып жатсыз, тәртібін айтып жатсыз, статистика көз жек көрек, кешіктіріп жатқан немесе төлемеген осындай бір статистиканы айтып өтіңізші. Қазіргі таңда жалпы Әл-Фараби ауданына тиесілі 1678 салық төлеуші бар, қосымша құн салығына тіркелген. Бұл жерде яғни барлығы деп айта алмаймыз, яғни әр 90-да өзінің адами факторларға байланысты салық есептілігін санын тапсырудан бір 200-300 салық есептілігін санын тапсыру сақтылушылар кешігіп жатады. Ол бойынша біз біріншін ескерту береміз, екіншінде жаңа айтқандай 15 айлық есептік көрсеткішпен шара көреміз, айыппұл саламыз. Жақсы. Енді құн салығы бойынша тіркеуге қашан тұру керек? Қосымша құн салығы бойынша тіркеуге негізі заң тұлға жаңа дара кәсіпкерлер өз еркімен тіркелсе де болады. Яғни қызметін жаңа кәсіпкерлігін бастаған жағдайда. Ал немесе жаңа да айттым ғой, онлайн программалар, жаңа кабинет налогоплательщика дейді қазір халық арасында. Сол кабинет арқылы өзінің айналымын есептеп, егер 20 мың айлық есептік көрсеткіші асқан жағдайда 10 күн ішінде біздің мемлекет Әл-Фараби ауданы бар, кірісті басқармаларына келіп өз еркімен тіркеле алады, немесе жаңағы жеке кабинет арқылы өтініш беру арқылы тіркеле алады. Ал егер жаңағы 10 күннің ішінде тіркелмеген жағдай болатын болса, бұл жерде қосымша құн салығына кезекке тұрудан кешіктірілген үшін 50 айлық есептік көрсеткіш, яғни биылғы жылмен алғанда 184.600 теңге айыппұл салынады. Және де қосымша құн салығын асқан мерзімнен тіркелген мерзімге шейінгі айналымның 15% көлемінде айыппұл салынады. Яғни екі айыппұл салынатын болады. Жақсы. Енді осы жерде айта кету керек, жаңа үкімет басшысы айтты, құн салығы өспейтіндігін айтты. Оны өзіңіз айтып өттіңіз ғой. Ал енді біз кез келген нәрсені салыстырмалы түрде қарайтын жандарымыз ғой. Мынау былтырғы жылмен салыстырғанда бұл қосымша құн салығы биылғы жылы қандай тағы да бір өсу бар, қандай даму бар, қандай өзгеріс бар, қандай толықтырулар бар? Негізі бұл жаңағыдай қосымша құн салығы негізгі көздерінде мемлекеттік бюджеттің маңызды көздерінің бірі деп тұр ғой, мемлекеттік бюджетті толтыру болып тұрады. Жаңа үкімет отырысында да айтты, мемлекеттік бюджетті толтырудың басқа көздерін қарастырып, өзіміздің президентіміз тапсырма берді ол бойынша. Яғни салық бойынша бюджет толтыру, яғни ол кәсіпкерлерге зиян деді. Кері әсерін тигізеді өздерінің салықтарын, арғай алға қарай ұмтылуына. Сол себепті қазіргі таңда былтырғы жылмен салыстырғанда, былтыр бізде Әл-Фараби ауданында 1400 қосымша құн салығын төлеушілер болған, қазіргі таңда 1678 салық төлеуші, қосымша құн салығын төлеуші. Яғни еліміз дамып жатыр, арнайы салық төлеушілеріміз кәсіпкерлігін жаңартып жатыр, жаңадан кәсіпкерлік ашып жатыр, қосылып жатыр, соған сәйкес бюджетімізді соған сәйкес толып жатыр. Енді қазір сұрағым келіп отыр, бұған дейін де айтқан болатын, шетелдік тәжірибеде бұндай қаншалықты бізге сәйкес келеді? Шетелдік тәжірибеден байланыстырсақ? Шетелдік тәжірибеде де бар, әр елдің өзінің жаңа пайызы әртүрлі. Мысалға ол кісілердің жаңа, мен өзім білмейдім, қазақстан республикасының жаңағыдай 12% есептелінеді қосымша құн салығы. Мысалға жаңа айттық қой, мөлшерлемелер деп 0% және 12% әр елде. Мысалға шетелде, мысалы өзіміздің Ресей қаласында, Өзбекстан қаласында 18%, 25% есеппен есептелініп отырады. Жақсы. Енді біз тікелей эфирде отқаннан кейін жоғарыда айтып өткен ақпаратты бір қайталап өтсеңіз, жалпы қосымша құн салығын қалай төлеу керек және мынау мобильді қосымшаның пайдалану ретін тағы бір айтып өтіңізші, өйткені тікелей эфир көрермен кешігіп тыңдап қалуы мүмкін. Қосымша құн салығын пайдалану бұл жерде жаңада ЮГОВ порталы арқылы есалық кабинет дейді ғой, есалық кабинет деген жеке кәсіпкердің өзінің жеке кабинеті болады, өзінің жаңағы ЭЦП ключімен кіріп, соның ішінде өзінің айналымын көріп алады, анықтап алады. Соған сәйкес қосымша құн салығына тіркелу шегінен, яғни 73.840 мың теңгеден айналымы жеткен кезде өз еркімен уже неге тіркеуге тұру керек болады. Бұл егер тұрмаған жағдайда жаңағы айтып отыр, міндетті түрде тұру керек. Иә, заңға сәйкес міндетті түрде. Иә. Ал егер тұрмаған жағдайда, бұл жерде жаңа айтып отыр, әкімшілік туралы кодексінің салық кодексінің баптарымен арнайы 50 айлық есептік көрсеткіш
уақытысында тұрмағанға байланысты 104-600 теңге яғни айыппұл салынады. Және де асқан мерзімнен салық төлеуші қосымша құн салығына тіркелген мерзімге дейін 15% айыппұл салынады. Ол міндетті түрде, бұны кешіктіріп алуға болмайды. Енді қазір ақпарат көздері көп қой, дамыған уақытта. Бірақ енді осы біздің тікелей эфирде көріп отырған көрермендеріміз дәл қазір қосымша ақпарат алу үшін қалай, кімге, қайда хабарласса болады? Бұл жерде өзімізде жаңа арнайы 14-14 колл-центр дейміз ғой. Колл-центрден өздері звондап анықтаса болады. Немесе өзімізде Instagram, Facebook, WhatsApp желілерінде, жаңа Telegram чаттарында арнайы өзіміздің салық органының чаттары бар, боттары бар, өзінің арнайы кез келген жағдайда сұрақ қойылса жауап беріледі. Немесе жаңағы Әл-Фараби ауданының өзінің инста парақшалары бар, инста парақшаларының өзіне тікелей жаңағы байланыс нөмірлері жазылған, сол нөмірлерге байланысқа хабарласса жұмыс уақыттарына. Ал 14-14-те 24 сағат қызмет етеді. Иә, мекенжайларыңыз? Мекенжайларымыз Төле би 22. Өзіңіз сіздерге жақын орналасқанбыз, сіздер білесіздер. Кез келген уақытта келіп сауал алып, бізге қызмет түрін ұсынса, біз көмектесеміз. Жақсы, рахмет. Анық, қанық осындай ақпаратыңызға үлкен алғыс білдіреміз. Осы азғана ішінде қосымша құн салығы туралы ақпарат бергеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Ал енді сұхбат соңында өзіңіздің түйінді сөзіңіз, тағы да не айту керек, және таңғы тілегіңіз болса, деген сұхбатымызды аяқтасақ. Қосымша бұл жерде ең басты айтатын жаңағы бізде айтамыз ғой, салық қызметінің уақытына кешікпеңіздер. Қазіргі таңда тағы да осы неге қосып кетейін, 250-270 форма жалпыға бірдей декларациялау дегеніміз қазір елімізде жалпыға бірдей маңызды іс-шаралардың бірі болып табылады. Сол себепті барлықтарыңызды 250-270 форма салық есептілік нысанын тапсыруға шақырамыз. Уақытысынан кешікпей, мерзімі 15-ші 42-ке дейін, және де басқа да салық есептілік нысанын табыс етуден кешікпеңіздер. Айналымдарыңызды бағалаңыздар, қарайлап отырыңыздар. Уақытысынан кешікпей, айыппұлға ілінбей уақытында жұмыс қызмет атқарыңыздар. Жақсы, рахмет, жұмыстарыңыз жемісті болсын. Рахмет сіздерге. Аман болыңыздар. Құрметтелі көрмен, осындай тілекпен бағдарламамызды әрмен қарай әуелеткен әнмен жалғастырамыз. Әрбір шаңырақта біздің арна қосулы болсын. Тағы да қайталап өтейік бағдарламаның соңында, сұхбат соңында кешірім сұрайым. Грейг қызғалтағы туралы сұрағымыз келіп отыр. Грейг қызғалтағы өсіретін қор қалай аталады? Әннен кейін хабарласыңыздар, өздеріңізден қоңырау күтетін боламыз.